Жалғастырайық. Қашықтықтан оқыту негізінде еліміздегі 173 колледж базасында 10 мыңнан астам маман дайындау жоспарланып отыр. Бүгін Ұлттық кәсіпкерлер палатасында дуальды оқытудың жол картасы таныстырылды. Құжатта әрбір аймақтың ерекшелігі ескеріліп, үдемелі индустриалды даму бағдарламасы бойынша өңірлерде жүзеге асатын жобалар көрсетілген. Азаматтарды 83 мамандық бойынша 11 салаға қажетті қызмет түріне бейімдеу көзделген. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы сауалнама жүргізіп, 2019 жылға дейін қай мекемеге қандай мамандықтар керек екенін анықтады. Нақты іс-шараның жаңа жоспары белгіленген болатын. Сол жоспардың ішінде біраз осы қазіргі таңда мынау бизнеске мамандарды дайындау, кадрларды дайындау бойынша біраз іс-шаралар қарастырылған болатын.